Қарсы алыңыздар, Абылай Наурызбай. Абылай мырза, қош келдіңіз. Көңіл күй қалай? Өте тамаша. Жалпы Алматы қаласы ұнап жатыр ма? Ұнады. Жалпы журналистерден кейінгі жылдары қашып жүр екенсіз. Бұның сыры не, себебі не? Біз сұхбат алуға барған кезде бізден де бас тарттыңыз. Менің ешқандай нем жоқ қой, мазалағандан қаламаймын бір жағынан. Кәдімгі өзімнің арманым бар, мақсатым бар. Бір жағынан оған да кедергі жасайды. Келе беріп мен қайта-қайта мазамды алып, кәдімгі адаммын. Журналистер сізді ренжітті ма жалпы? Біз естіп жатырмыз, сізге өзіңізбен әңгімелескен кезде сіз айттыңыз, маған журналистер хабарласады үнемі, шақырады осындай сұхбаттарға, ақша береміз деп айтады, әйтеді, бүйтеді, соңында келгенде мені алдап кетеді дедіңіз. Енді соның барлығын айтып беріңізші, неге алданып жүрсіз біздің бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінен, халықтың алдында, көрерменнің алдында? Енді ол неге болғанда, мен отбасымда өзім ондайға мүлдем қарсымын, осындай түсіп журналистермен сұхбат өйтіп. Сосын олар қалай да енді іздейді да сол жолдарын ше, бүйтеміз, бүйтеміз, сөйтеміз деп. Одан кейін мен сізге айтайын, ең соңғы болған қатты енді әттең ай деген кез болды. Онда келді да, бірінші маған келді, мен өзім рұқсат бермедім. Әке шешем басқа ауылда болды енді. Содан барды да, әке шешем де рұқсат бермеді. Олар келді да, маған осылай осылай әке шешеңнен рұқсат алдық деп мені түсіріп алып кетті. Ол кезде енді мен 4 оқимын. Рұқсат алдым деп, яғни сізді алдап кетті, иә? Мені алдады, иә. Бәрімізді алдады. Мен естуім бойынша сізді пирожныйға да алдаған журналистер бар дейді. Ол рас па? Ол рас. Болған оқиға ол. Айтып беріңізші, сол қалай болды? Оны енді ол Пирожныйны тастамай кеткен журналистер ол. Мамамдар айтады оны. Ол кезде мен өте кішкентай болдым. 6 жаста ма, 5 жаста болдым ғой. Енді жалпы сіз көп адамға өкпелі екенсіз. Тек қана журналистерге ғана емес, сонымен қатар дәрігерлер де сіздің пайдаланып, сіздің осы болмысыңызды пайдаланып, біраз ақша тапқан сияқты. Ол жағын айтып Енді ақша берсеңіз. тапқан адам тапқан шығар. Ол жоқ. Оны болған іске өкінбеймін. Ол кезде кішкентай болдық қой. Қазір енді не дейміз, өстік, өз өзімізді басқаратын кез келді. Енді алданбаймыз. Енді ол алданбаймыз деп айта аламын. Сізді алдап кеткен дәрігерлерді сіз білесіз ғой, сіз айтпай отырсыз. Сондықтан да бәрін осы халықтың көзінше, елдің көзінше аттарын атап-атап айтыңызшы, мынандай, мынандай, мынандай дәрігерлер деп. Аттарын, шынымды айтсам, аттарын толық та білмеймін. 6 жасымнан кейін барған жоқпын осы неге, больницаға. Аттарын ұмытып қалдым. Жалпы өткенге оралғым келмейді. Ресейлік бұқаралық ақпарат құралдарына берген сіздің сұхбатыңыз бар, сондықтан да экранға назар аударып, соны бір рет тамашалап алайық. На этих кадрах концерт в Ауыл одной из мектептерінің сельских бірінде мерекелік кеш өтіп жатыр. Выступают ученики Сахнада четвёртых 4-ші сынып классов. оқушылары өнер Смех, шутки, көрсетуде. веселье. Шаттыққа Но толы когда на көңіл күй. сцене Алайда этот сахнаға матч, мына бала шыққан все сол еді, замирают. бағанадан бері шапалақ ұрып, даурыққан ел жым бола қалды. Бұл оқу озаты, әдебиет пәнінен өткен олимпиаданың жеңімпазы. Оның есімі Абылай. Абылаю 10 лет. Абылайдың жасы 10-да, оның тұла бойын түгелдей қалың түк басқан. Бойында адамға тән емес қасиет көп, ширақ, әрі жылдам қимылдайды. Дәрігерлер Абылайдың ұйқысы сергек, іс-қимылы жыртқыш аңдарға тән дейді. Абылайдың өзі жабайы иттермен ойнағанды ұнатады. Тәнін түк басқан Абылайдың болмысы қандай? Тяга ко всем вот этим бананам, яблокам, вот это все его быстрота, оперативность. Врачи запретили Абылаю Дәрігерлер бриться. Абылайға қырынуға, косметикалық препараттар қолдануға тыйым салады. Оның тек шашын қырқуға болады, ал бетіне қайшы тигізуге мүлде тыйым салынады. Ой, мой золотой, да я сама отвезу. Как перенести Тұла летнюю бойын қалың жару с қылшық такими қаптаған Абылай аптап ыстықтан қалай қорғанады? Ол тек салқын су арқылы сергуге мәжбүр. Ол қандай ауруға шалдықты? Қарапайым адамдардың арасында түкті бала қалай күн кешеді? обычных людей. Біз кей кезде бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, журналист қауымдар сенсация іздеп, көп нәрсеге барып жатамыз, көптеген адамдарды алдауға дейін барып жатамыз. Сондықтан да бізде тележүргізуші Мақсат Толықбай отыр. Сондықтан да Мақсат мырза, біз журналистердің осы қылығын, әріптестеріңіздің осы қылығын қалай бағалайсыз? Тақырып төңірегінде сен материал жасап шығуың керек, ол өлі тірі. Содан кейін сен сұхбат алуың керек, ол адам сұхбатқа келіспеуі мүмкін. Енді сен сол сұхбат алу жолында енді әртүрлі ол әрекетке баратынымыз рас. Жаңа енді алдап та жатады, басқа да енді әрекеттерге барады, мысалы үшін. Енді бұл жердегі жағдай басқаша, жаңа шет жағасын естіп жатырмын ғой. Жаңа журналистер алдап келген, мысалы үшін, кәмпитін ұсынған, сұхбат бермей қойған соң кәмпитін қайта алып кетті деп жатыр. Енді біз аз күндік, мысалы, бір күндік табысқа бола, бір материалға бола, енді соншалықты енді бір ардан таятындай не көрінді деймін де енді жаңа тыңдап отырып. Енді журналистика деген бұл әр журналисттің өзінің бір этика болу керек қой, журналистикалық этика деген бар. Мен ойлаймын, бұл әр журналисттің өзінің ішкі сана сезімімен өзінің бір этика деңгейінде қызмет етеді деп. Сондықтан оны жасыратын жоқ, соңғы кезде мына жеке өмірді, адамның жеке өмірін құрметтеуден қалып бара жатырмыз. Сондықтан енді мен әріптестеріме айтарым, кәсіби парызымызды парасаттылықпен орындайық. Бәрекелді. Жалпы бұл қалай пайда болды, басынан бастап айтып берсеңіз, туа бітті ма бұл сіздің денеңізге? Мен өзім 1996 жылы осы Жаркент өңірінде туылған. Туғаннан бастап осындай. Мен шет жағасын естіп жатырмын, ол гаммада хромосома дейді ма, солардың. Біреудің артық немесе жетіспеушілігінен деп атады әйтеуір. Абылай не стесняется своей внешности. Абылай өз келбетінен еш қысылған емес. Ол баршаның назарында болуды қалайды. Балмұздақ пен көрікті қыздарды ұнатады. Басқалармен тіл табысуы да тез. Дайте один мороженое. На, Айдана, мороженое, пожалуйста. За что? Просто так. Такому мохнатому Мұндай кавалеру сүйкімді сабалақ балаға сүйсінбеу мүмкін емес. Ол қымбат көліктер мініп, қара көзілдірік таққанды ұнатады. Өз ортасында беделді, танымал болғысы келеді. Мне нравится машина. Абылай часто ходит с Абылай шағын камерамен жүргенді ұнатады. Кей сәтте телеоператордың кейпіне енеді. Абылай очень хороший брат. Он немного волосатый. Родители Ал не ата-анасы оны отказались от емдету сына. Үшін бар күшін салған, бірақ еш нәтиже болмады. Қалың түк тәнін толықтай басып кетті. Он же родной же, как это оставлять же? И это нечеловечно. За Абылаем Қазір ол наблюдают дәрігерлердің ерекше бақылауында. Жұмбақ аурудың емі қандай? Жұқпалы ма? Она. Удалось установить. Тек генетикалық ауытқулардың салдары, табиғат қателігі екені ғана анықталды. Абылайдың бойында кімнің қаны бар? Волосатого мальчика. Я не могу сказать от обезьяны, но у него очень похоже. Но сможет ли мальчик выжить? Түкті бала қарапайым адамдардың арасында қалай күн кешеді? Ол қоғамға қалай бейімделеді? Теплой шерстью. Осындай адам болып қоғамда жүру қиынға соқпай ма? Жоқ, кәдімгі адамдардың арасында жүрген сияқты. Достарым көп. Ондай ешқандай қиыншылығын әлі көрген жоқпын. Енді осы орайда біздің студиямызда цитогенетик маман отыр, Айтқали Қалимағамбетов. Қош келдіңіз, аға. Осы орайда сіздің пікіріңіз маман ретінде. Абылайдың оқиғасын алсақ, бұл қорқынышты ешқандай жағдай жоқ. Әлемде осындай оқиғалар бар, әрине. Мысалы, Ресейде осындай 80 жақты адамдардың кездесуі бар. Біздің Қазақстанда осы Абылайдан басқа мен естіген жоқпын. Адам популяциясында кездесу жиілігі өте сирек. Бұл дәрігерлердің айтуы бойынша туа біткен гипертрихоз дейміз. Яғни ұрықтың даму кезіндегі пайда болған ауру, ешкімге жұқпайтын ауру негізінде. Тұқым қуалай ма, осы жерде айтып кетіңізші? Тұқым қуалауы мүмкін, бірақ көбінесе олар кездейсоқ пайда болады. Және ата-ана жағынан осы екі геннің мутация болған гендер кездессе, сонда балада ауру пайда болуы мүмкін. Абылайдың апасы ауырған шығар мүмкін, грипп болған шығар, не болмаса мынау жүйке жүйесінің ауруы болды ма, кім біледі, оны қазір айту қиын ғой әрине. Соған байланысты болып отыр ғой деймін. Ем жағын қарастырсақ, өкінішке орай туа біткен гипертрихоз қазіргі кезде ем шарасы жоқ, емделмейді деп айтуымызға болады. Біз Абылайдың отбасымен танысып қайтқан болатынбыз, сондықтан да экранға назар аударайық. Абылайдың отбасы. 17 жасқа толған Абылай 5 баланың ішіндегі екіншісі. Әкесі Бақыт ауылдағы орта мектепте қарауыл болып қызмет атқарады. Анасы болса үй шаруашылығы және бала тәрбиесімен айналысады. Абылайдың қалың, қара түк басқан келбетіне отбасы мүшелерінің көзі үйренген. Баламыз ғой енді, үлкен болғаннан кейін еркелетеміз енді. Еркелететін кезде еркелетеміз. Баламның дені сау, сабақты жақсы оқиды, бәріне үлгереді. Енді олар әртүрлі ойлайды да олар. Ауылдың жұмысы осы. Отын жарады, от жағады, самаурын қояды. Малдың жағдайын жасайды. Отбасындағы ұлдардың үлкені болғандықтан су тасу, отын жару сияқты үй шаруашылығындағы міндеттер Абылайға жүктелген. Іні қарындастарының мектептегі жетістіктерін өзі қадағалайды. Алайда кей кездері інілерімен таласып қалатын сәттері де аз болмапты. Көбінесе сотка таласты, ең бірінші мен алдым ғой сотка. Сол кезде ой, о да сотка оңай тұрды да, сосын мен алдым, сол жерде сотка таласамыз ғой екеуміз бірге. Сөйтіп кім жеңді? Мен жеңдім сотка. Алаулатқан еңбектің отын, жаздай жадырап менің өлкем. Абылай отбасы мүшелерімен бірге ән салғанды жақсы көреді. Бала күнінде Абылайдың түк басқан түрінен қорыққандар да, саусақ шошайтып мазақ қылғанда аз болмапты. Сондай күндері оның жанынан тек анасы табылған. Абылай дастархан басында шырқаған әнін қамқоршы анасына арнады. Өз балаңнан артық бала бар мана, мәз боласың жарай қалсам шаруаңа. Теңіздерден кешіп өтіп жетпей ме жан ботасын сағынғанда аруана. Қарсы алыңыздар, студияда Абылайдың ағасы Серік Наурызбай. Қош келдіңіз, аға. Жайғаса қалыңыз. Жалпы Абылай дүниеге келген кезде ата-анасы қандай күйде болды? Қандай сезімде болды? Абылай дүниеге келгенде енді ата-анасы қуанды. Енді бұл Құдайдың бір берген сыйы болар. Бәріміз қуандық, бәріміз енді біреуге не болар, а бізге түкті бала, ол енді бізге отбасымызға, жанұямызға бір қуаныш келді деп бәрі қуанды. Семьямызда бәрі қуанышты. Жалпы енді ерекше бала болып дүниеге келгендіктен бір қиын кездер, сондай сәттер болды ма? Емдеу жағы, мысалы мына біздің республикалық генетикалық тұрғыдан тексеру жағы кейбір жағдайларда кемшіліктер болып жатты. Мен өз басым куәмін, осы бала кішкентай болғанда мен сол Алматы қаласындамын, мына республикалық генетикалық орталыққа барғанда басында бізді қабылдағысы келмеді. Өздері квотамен шақыртты, алдыртты, а бірақ сразу мен қабылдамаймын, мен бүйтпеймін, мен сөйтпеймін деген әңгімелер шықты. Мен сразу айттым, қабылдамасаңыз, сіз қол жазып, маған жазып беріңіз, мен сразу жоғары министрлікке хабарласамын. Онда несіне шақырдыңыздар? И сол кезде әйтеуір қарады, ата-анасында мындай болды ма, әкесінде мындай болды ма, туыстарыңызда болды ма деген сұрақтармен. Одан кейін мен ол генетикалық тұрғыдан қандай сараптама жүргенін мен білмеймін. Өзгелерге мүлдем ұқсамайтын Абылай мектепте қандай оқушы? Абылайдың сүйген қызы кім? Біздің арнадағы жарнамадан кейін білетін боламыз. Осы орайда біз тағы да бір бейне көрініске назар аударайық. Қазір Абылай 11 сыныпта оқиды. Эколог мамандығын игерсем деген мақсаты бар. Сыныптастарының айтуынша, Абылай сабақтан қашудың алдына жан салмайды екен. Десе де ол озат оқушылардың қатарында. Қатты бұзықтық ештеңе жасамадық деп ойлаймын. Сол мектептен сабақтан қашып кету, анау мынау деген сияқты. Енді қашқан кездер болған ғой. Абылай алғашқы бала махаббатында осы мектептен кездестірген. Сол махаббатына арнаған ең алғашқы өлеңдерін де осы мектеп қабырғасында жазған. Ол түнде барасың ғой қызға. Абылайдың жақсы көретін қызы ма? Иә. Мен қызымның досы ғой. Соны барып кездесіп өзі табыстырғанмын десе. Содан? Содан екеуі жүріп жүр енді. Қазір ол ұлттық бірыңғай тестіне қызу дайындық үстінде. Сондықтан да болар, Абылай мен оның достары сабақтан қашуды қысқартқан. Осы орайда студиямызға Абылайдың сыныптасы Дастанды шақырып қоюға рұқсат етіңіздер. Қош келдің, Дастан. Жайғаса қалыңыз. Сіздің сыныптасыңыз қандай жігіт өзі? Әрине, ол енді Абылай досым мен ең біріншіден ол адамгершілігі өте мол. Және енді Жақсы бала, көбінесе енді адал, шын дос деп білемін. Осы бізге екінші класста, ең бірінші екінші класста бізге келген, содан бері жақсы араласып келеміз. Алғаш көргенде қандай сезімде болдыңыздар? Алғаш келгенде білмеймін енді, ол кезде балалықпен бір болған шығар. Сразу бірден ойнап кеттік, бірге қосылып. Не ойнадыңыздар? Не ойнаған енді, сол екінші класстан қол аспақ, анау мынау ойындар қыз. Абылайды бір сөздің арасында кемсіткен, ренжіткен жерлеріңіз болды ма? Жоқ, ондай болмады ғой деймін, есімде жоқ. Болмады әйтеуір. Өз басым олай кемсітіп көрмедім. Басқа балалар енді кемсітпеді деп ойлаймын, кемсітпеді. Яғни үнемі қастарыңызда бірге алып жүресіздер. Енді Абылай қандай оқушы жалпы? Енді ол бірінші класстан енді сабағы жақсы, өте жақсы деп айтуға болады. Енді үлгерімі өте жақсы ғой. Сол 5 пен 4 аралас. Енді Абылайдың өзінен сұрайықшы. Абылай, сен қандай пәндерді сүйіп оқисың? Мектепке оралайық. Мен биология, ерекше биологияны оқимын. Қазақ тілі, тарихты да қызық оқимын. Қызық қой тарих. Енді жігіт болғаннан кейін, ер азамат болғаннан кейін, жалпы қызға қарамай тұрмайтын ер азамат болмайтын шығар. Сондықтан да бәріміз қызға қараймыз. Біздің Абылайға сұрақ қояйық. Жалпы Абылай, қыздар жағы қалай? Енді жасыратыным жоқ, қызым бар. Өзіміздің мектепте оқиды. Аты анау мынау деп айтпай ақ қояйын енді. Енді айтайық енді. Өзімнен бір жас кіші. Енді қыздың жүрегін қалай жаулап алдың, қалай таныстың, жақсылап айтып берші. Атын айтпай ақ қой, жарайды. Қалай танысқаныңды, ол сіздің жүрегіңізді, сіз ол кісінің жүрегін қалай жаулап алдыңыз, соның барлығын жақсылап баяндап айтып берші. Біз махаббат десе жанымыз кіреді ғой жалпы. Ол қайсысын айтайын? Қайсынан? Қызым көп болды енді. Қазір қыздар. Қазіргі қыздар ма? Негізі бұрын жүрдік екеуміз. Сосын мен жалпы 10 сыныпты басқа ауылдан оқыдым да. Сосын 11 сыныпта қайтадан қайтып келдім өз мектебіме. Сосын келдім енді. Бір кеш осы не болды ма? Осенний бал болды ғой. Сол кезде таныстық қой. Танысқанда енді сол кезден бастап жақсы араласып кеттік. Жақсы араластыңыздар, иә? Қазақтың қандай қыздары ұнайды? Қазақтың енді қарапайым қазақтың қызының бойында табылатын шаш ұзын, әдемі болса болды, адамгершілігі бар. Қазір қыздар ма, жоқ қыз ба? Бірақ қызбен жүріп жүрсің ба, жоқ бірнеше қыздар бар ма? Қазір қызбен. Бірақ қызбен жүріп жүрсің, иә? Абылай, сізден басқа сізге ұқсайтын адамдар бар ма Қазақстанда? Қазақстанда екенін білмеймін. Үндістанда бар. Үндістанда, Америкада бар ғой. Жалпы қазір әлеуметтік желі деген бар, жер бетінің кез келген өңірімен байланыс орнатуымызға болады. Сол азаматтармен, азаматшалармен сөйлесіп тұрмайсыз ба, әлеуметтік желімен болмаса ғаламтор арқылы? Жоқ, ол туралы мүлдем ойламаппын. Енді біздің шығармашылық тобымыз ізденген болатын, сондықтан да экранға назар аударайық. Оңтүстік Қазақстандағы Тұрбат ауылын қарапайым халық сақалды апалар ауыл деп атайды. Себебі мұнда бұрын көзі көріп, құлақ естімеген сақалды кейуаналар көптеп кездеседі. Мұтабар апаның жасы 67-де, иегіндегі қалың сақал осыдан 40 жыл бұрын шыққан. Әдепкіде бойындағы өзгерістен үрейленіп дәрігерге көрінген. Алайда мамандар мұның еш қаупі жоқ екенін айтқан. Сол уақыттан бері ол құба сақалына қайшы тигізбепті. Өзімді шалым, өзімді кісім қуанатын еді. Менің жүрсе сойынып жүретін еді. Автобуста, метрода, трамвайларда, Ташкентте мына бала оқығанда артынан қыдырып баратынбыз. Бәрі жұрт маған қараса, шалым қуанып, сойынып отыратын еді. Саған қарап атырдым. Ал Қалим апайдың иегіндегі сақал осыдан 50 жыл бұрын тебіндеп шыға бастаған. Ол сақалын түбегейлі қырып тастамағанымен қайшымен түзеп қиып тұрады. Ұнаса да, ұнамаса да жүремін енді, қайтем. Қартайдым ғой енді. Шалым жақсы, сүйеді ғой шалым мені. Қаяққа барады дейсің енді? Немере шебере көріп отыр ғой. Осы орайда цитогенетик маман Айтқали ағамыздың айтары бар сияқты. Жаңа біз ана әйел адамдарды көрдік қой. Олардың ауруы басқаша, себебі басқа. Өйткені бұл әйел адамдарда кездесетін тұқым қуалауға бейімді аурудың аталуы гирсутизм дейді. Абылай, арманыңыз қандай? Жалпы арман, бала күндегі арман актер болу болған. Актер болып. Абылай, бүгін сенде үлкен мүмкіндік болып тұр. Өйткені біздің студиямызда белгілі режиссер Асқар Ұзабаев ағамыз келіп отыр. Сондықтан да ду қол көрсетіп қояйық. Енді сіз біздің тілшілерімізге Абылайды киноға түсірем деп уәде берген едіңіз. Сол уәдеңізді орындайсыз ба? Халықтың алдында, жұрттың алдында Абылайдың көзінше айтыңызшы. Все зависит, подойдет ли он как-нибудь роль. Если будет подходящий типаж, и если будет соответствующая написанная какая-то роль, то почему бы и нет? Жалпы Абылайдың арманы. Бүгінгі тақырыптың өзі солай айтылады. Сондықтан да біз сізге міндеттейміз жалпы Абылайдың арманының орындалуы болашақта. Я вообще могу сказать на самом деле больше. Аблай, у тебя очень красивая история, о которой нужно отдельно снять кино. Бәрекелді. Абылайдың бойында қандай өнері бар? Абылай Асқар Ұзабаевты қандай өнерімен таңғалдырады? Осы сауалдардың жауабын жарнамадан кейін білетін боламыз. Жалпы Абылай, бойыңда қандай өнер бар? Жалпы бойымда біріншіден сабақты жақсы оқимын мен, үлгерімім жақсы. Одан кейін екінші қызығушылық, қазіргі заманда рэп дейді ғой. Рэп оқимыз, достарым бәріміз. Қызығушылық қой енді. Яғни сіз біреудің жазған рэптерін оқисыз, өзіңіз рэп жазасыз ба? Иә. Өзіңіз де жазасыз. Шығарып, өзіміз минус тауып, бәрін өзіміз істейміз. Шағын студия бар. Студия болғанда. Бұл жалпы бұл өнерді кімнен үйрендің? Бұл өнерді Ашқазақ Продан бәріміз үлгі алдық қой. Олай болса, Абылайдың ауылда орындаған ребін қазір экраннан тамашалайық. Міне мынау менің досымның үйі. Осында біз бос уақытта ән жазамыз. Міне досым Дастан. Осы жерде ән жазып, бос уақытта осында келіп. Шағын студиялар. Шағын студия. Жоқ, екі дәптер ұстайық та. Көзің ауырған жүрекке дәрі, сені лайықтысың сүюге, сырақтарып өзіңе. Айлы аспан аясы сағындырды өзіңді, күні түні жанымда болуыңды қаладым. Мен сені сүйемін, мен сені күтемін, болшы мәңгі қасымда аруым сүйгенім. Бұл трек хит және лирика, жүректе тек саған деген сезім. Ая, мен сені сүйем, бұл ақиқат, сен мені түсін. Сезім емес ақ тәкаппар және өте сұлу. Ғашық болу оңай, қиын сені сүю. Я ғашықпын, сүйемін әлі, сенің көзің ауырған жүрекке дәрі. Сен лайықтысың сүюге, сырақтарып өзіңе сенуге. Жүрегімнің әуенін тек саған. Енді қазақстандық қандай рэперлерді ұнатасыз? Кімдерді тыңдайсыз? Шыңғыс, мысалы, Смит, Жақау деген сияқты. Енді Шыңғыс біздің студиямызда отыр, міне. Абылай рэп тыңдаймын дейді, сізді тыңдаймын дейді, Ашқазақты тыңдаймын дейді. Бұған не дейсіз? Абылай өте дарынды жігіт, жаңа сюжеттен де көрдік, домбыра да тартады екен, ән де айтады екен. Сондықтан бәріміз Абылайды ортаға алып, бәріміз бір Жаны ашып жатқан сияқты, ол дұрыс емес менің ойымша. Ешқандай кемшілігі жоқ жігітте, аяқ қол балғадай. Сонымен қатар аруларға түкті жігіттер ұнайды екен, қыздар көп екен өте. Сондықтан да Абылай өте дарынды жігіт. Енді болашақта бірге жұмыс жасауға қалай қарайсыздар? Әрине, екеуміз келісіп қойдық, бірге жасаймыз жұмыс, әлі ұзақ жұмыс істейміз бірге. Сондықтан да ол жағынан ешқандай проблема жоқ. Бейнебаян түсіруге ешқандай проблема жоқ. Ешқандай сұрақ жоқ. Ешқандай сұрақ жоқ. Құрметті көрермендер, Абылай мен Шыңғыстың орындауындағы репті қазір біздің арнадағы жарнамадан кейін тыңдайтын боласыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Мені мазалайды бір сұрақ, боламын қандай әке, ұлым қандай болмақ? Ойлайсың мен үшін бұл тақырып ерте, баламын сен үшін әлі бейімделмеген өмірге. Жоспарларым көп, болашағым бұлыңғыр, өткеніме түкірдім, бүгінгініме шүкір. Білемін бойымнан көрінбейді байсалдылық, қаламаймын мен қол қусырып қалғанымды отырып. Менің ұлым, сен қандай боласың? Қуанышым боп үмітімді артасың, әкеңе ме әлде анаңа тартасың? Төрге қарай ұмтылып мақсатыңа жетерсің. Менің ұлым, саған жақсы әке болам ба? Білем ерте, бірақ алаңдаймын болашағыңа. Менің ұлым, үмітіңді ақтай алам ба? Қуанышыңды, күлкіңді әуенге қоса алам ба? Болашақ ұлым менің, жалғасы өмірімнің, болашақ ұлым менің, мұрагері тағымның, болашақ ұлым менің, бөлшегі жүрегімнің, болашақ ұлым менің, қандай әке боламын? Сенің әкең хан, сен боласың ханзада, көз жасымды көрмейсің қанша қиын болса да. Болам сенің досың, болам сенің қорғаның, мен үшін үлкен бақыт сенің адам болғаның. Менің ұлым, өмірімнің жалғасы, құтқарымын қатты болса да өмір ағысы. Сенің табысың, бұл менің табысым, ешқашан да бойыңда күмән тудырмаспын. Менің ұлым, сені тастамаймын, бойыңдағы күнәнің бәрін мен арқалаймын. Ешқашан болмайды сенің көздеріңде үрей, тәрбиелеймін сені ұлым қолымды көтермей. Жасанды түсік жасау заманы дүрілдеп, балалар үйінде жетімнің көзі жәудіреп. Адамдар арқаламайық сәби қарғысын, бауырым ойлан қандай әке боласың. Болашақ ұлым менің, жалғасы өмірімнің, болашақ ұлым менің, мұрагері тағымның, болашақ ұлым менің, бөлшегі жүрегімнің, болашақ ұлым менің, қандай әке боламын? Бәрекелді, рахмет. Бұл әннің өлеңін жазған Абылай Наурызбай. Ал жартысын жазған Шыңғыс. Ал енді бағанан бері Абылайдың арманына талқыланды, Абылайдың өзімен таныс болдық, өнеріне куә болдық. Сондықтан да бүгінгі бағдарламамызды қорытындыласақ. Надо просто идти вперед, не отчаивайся. У тебя институт. Если хочешь стать актером, поступай на актерский факультет Жургенова. Если хочешь сочинять музыку и петь песни, тоже это делай. Ты очень духовно и творчески богатый молодой человек. Так что пользуйся этим и получай от жизни удовольствие. Мақсат Толықбай. Жалпы енді бағанадан қарап отырмын, Абылай, сенің өмірде мойыма, сенде бәрі бар. Мүмкін сыртқы келбетіңде біраз кішкене өзгешелік болғанмен, сен бақытты адамсың. Жаңа көріп отырмыз, әке шешең бар, қол аяғың аман, қабілетің бар, ақылың бар, жаңа сабақта үлгерімді деп жатыр. Өз таланты да бар. Мен ойлаймын, осы біздің осы эфирді көріп отырған бір продюсерлер болса, Абылайдың Осының дарын пайдаланып біраз ақша да жасауға болады Абылайдан. Жұлдыз болып. Мен қарап отырмын, негізінде саған тілейтінім, біліміңді әрі қарай жалғастыра ғой, иә, жоғары білім орнына оқуға түсе бер. Мен саған осы тілегім, мінекей, әрі қарай біліміңді жалғастырып, дәрігер болғың келе ме, биолог болғың келе ме, мінекей, осындай арманың орындалсын. Абылай, арманыңды орындай алдық па? Арманымды енді айта аламын, жол ашып беріңіздер деп. Себепші бол. Армандаған арманға. Себебі енді мына жақта үлкен кісілер сөз беріп жатыр. Енді айтам, қолымнан келген істеймін, мен тырысамын, бір нәрсені бастасам, аяғына жетпей қоймаймын. Еңбек істеймін осыған жету үшін. Журналистерге өкпелегеннен айтқан сөзің ба, жалпы осы бүгінгі сұхбат соңғы сұхбатым депсің. Бұл ойыныңыздан айнисыз ба, жоқ осы ұстанымда қаласыз ба? Бұл енді соңғы сұхбатым болады. Сіздер енді мен басында келісім бермедім ғой. Осылай бір жағынан ойладым, енді арманға жол ашылатын шығар, бір септігі тиетін шығар деп. Енді осы соңғы сұхбат осы болды. Рахмет. Біз бүгін қолымыздан келгенше Абылайдың арманына жол аштық деп ойлаймыз. Ендеше адамның бойына біткен ерекшелік адамның тән сұлулығымен емес, жан сұлулығымен ерекшеленеді емес пе? Ендеше Абылай тек қана сәттілік. Арамызда айтылмаған әңгіме қалмасын, амандықта жолыққанша.